Биыл түбір түркі баласын басын бір арнаға біріктірген халықаралық түрксой ұйымның құрылғанына 25 жыл. Ширек ғасыр бұрын негізі Алматыда қаланған ұйымның бүгінде түркі тілдес мемлекеттер арасында бәсі биік. Түркінің мәдениеті мен дәстүрін төрткүл дүниеге дәріптеп жүрген ұйымның 25 жылдық мерекесі түгел түркі тәуететін Түркістан қаласында аталып өтілді. Ол жиынға халықаралық ұйымның бас хатшысы және ғалымдар мен шетелдік қонақтар қатысты. Мерекелік шара кезінде Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев ұйымның құрмет орденімен марапатталды. Жиында жаңадан құрылған облыс пен ұйым арасындағы байланысты арттыру үшін арнайы меморандум түзілді. Халықаралық ұйымның 25 жылдығына арналған шара шымылдығы суретшілер көрмесінің ашылуымен басталды. Шараға қатысушылар алдымен арнайы көрмені тамашалап, суреттердің сырына үңілді. Бұл көрме 25 жылдық тарихы бар халықаралық ұйымның фото есебіне көбірек ұқсайды. Бұл жерге бас аяғы 500-ден астам сурет қойылған. Оның барлығы 25 жыл бойы атқарылған жұмыстарды баяндайды. Атап айтқанда, көрмеден 1993 жылдан бергі ұйым ұйытқы болған барлық іс-шаралардың таспаға басылған тұсын тамашалауға болады. Жиналған жұрт көрмені тамашалап болғаннан кейін жиынның негізгі шарасы басталды. Онда алдымен арнайы дайындалған бейнеролик көрсетілді. Осыдан кейін өңір басшысы Жансейіт Түймебаев сөз алып, халықаралық ұйым жұмысына жоғары баға берді. Енді түрксой, түркі дүниесінің мәдениетін, өнерін дамытуда, бірлестіруде, үлкен еңбек етуде. Жалпы оның қиындық жақтары өте мол. Сондықтан да мен осы жағынан Дүйсен Қорабайұлына және оның осы түрксойды 25 жылда, ширек ғасырда үлкен деңгейге жеткен үшін алғысымды білдіргім келеді. Басында 5 мемлекеттің мүше болуымен құрылған халықаралық ұйымға қазір 14 мемлекет мүше. Күн өткен сайын жақтастарының қатары қалыңдап келе жатқан ұйым жыл өткен сайын өзінің жұмыс көлемінде кеңейтіп келеді. Мәселен, Түрксойдың қолдауымен 2012 жылдан бері түркі әлемінің мәдени астаналарын таңдау жобасы жүзеге асып келеді. Осы уақыттан бері Қазақстанның қос бірдей ірі шаһары мәдени астана мәртебесіне ие болды. Алдымен Астана қаласы түрік халықтарының мәдени астанасы атанса, өткен жылы сол атаққа Түркістан қаласы ие болды. Түркітілдес елдер құрған алғашқы халықаралық ұйым ретінде бүгіндері түркі әлемінің ЮНЕСКО-сы деп танылған түрксой ұйымының негізгі міндеті түркі тілдес халықтардың әлем мәдениетіне қосқан үлесін, мәдени мұраларымыздың ең озық үлгілерін алдымен өз халқымызға, яғни түркітілдес халықтарға, содан кейін барлық азаматқа таныту және барлық адамзатқа таныту және осы құндылықтарды келешек ұрпақтардың санасына сіңіру. Халықаралық ұйым негізінен түркі тілдес халықтар арасындағы ынтымақтастықты арттыру бағытында жұмыс істейді. Сонымен қатар түркі тілдес халықтардың мәдениетін өзге мемлекеттерге насихаттау бағытында да елеулі істер атқаруда. Наурыз тойын тойлау, Наурызды 2009 жылы Біріккен ұлттар ұйымы халықаралық мереке деп жариялағаннан кейін 2010 жылы ЮНЕСКО-ның штаб пәтерінде, 2011 жылы Біріккен ұлттар ұйымында соны әлемдік дәрежеде ұйымдастырған түрксой ұйым еді. Ширек ғасырлық шара кезінде халықаралық ұйым жұмысының жемісті болуына ықпал еткен облыс әкімі Жансейіт Түймебаев ұйымның құрмет орденімен марапатталды. Құрмет қошеметтеріңізді емаңыздар. Сонымен қатар шара кезінде облыс әкімдігі мен түрксой ұйымы арасында мәдениет саласындағы ынтымақтастықты арттыру туралы меморандумға қол қойылды. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Талғат Елеубеков, Нұридин Ысқақов, Тұран Ньюс.